Temamız hava matbaası mekemeler imaratları. Yani bu imaratlarda rekreasyon demalı kanalları yani yazda rekreasyonlar, lojyalar, teraslar, işte havuzlar, maydalar, joybalar strup tapsırmağa çıkarılan belgilenirdi. Rekreasyon koridorlarının yeni 7-8 metreden kem olmalı gerek boladı. O kanallarının iki tarafını jaylaştırmamızda rekreasyon koridorlarının yeni 3-2-4 metre boyu uzun çekiyordu. Zal tipindeki rekreasyon koridorlarına salıştırganda mahvur olarak hesaplanadı. Demalu ham sabah tayarlı kanalların maydanı şasavuşların ulu masanın 50 procent için bir adamı 1,25 metre kvadratdan 4 kilometre hesaplap kabul yüklü uzun çekiyordu. Yeni de oku sport şınıvılar için mücelengen borlar, yani oku sport zallarının ölçümleri bir şoğullanışı 0,9 metre kvadrattan turu kelu hesabında anıqan, yani bu sol şınıqının 5-ci tapetsiyasında kabul edilgen. Biz o katnastuklarının 3-cü ham 4-cü ağımına mücelengen ırı mektedilerde ekleri sport zaldan ham bir ülken zaldan yani 540 metre kvadratlı 30'a 18 ölçemdeki sport zallar kabul edildi. Zaldın torlu bastırması konstruksiyasının tömen bölümünde büyüklüğü 9'a 18 metre hem 5'te 4 metre vardı büyüklüğü 12'ye 24 hem 30'a 18 metre ölçemde болу керек болады. Спорт залының оқу ханаларының үстіне жайластыру ұсыныс етіледі. Жайластырмаға ұсыныс етіледі. Оқу ханаларының секциясы үшін ұйқылау секциялары арқалы спорт залына өту жойба тапсырмасына муапық рұқсат етілмейді. Спорт залында ер балалар һәм қыз балалар үшін бөлек киініп шешіну ханалары, душ һәм хәжетханалар жеткізілу керек. Өлшемлері 12-24 метр, я болмаса 9-18 метр болған спорт залларда киініп шешіну, яғни сол гардеробный ханаларының майданы 42 метр квадрат, яғни 21-22 метрден кем болмау керек. Екі спорт залы болғанда шешіну, яғни сол гардероб ханаларының майданы 84 метр квадрат, 42-ден кем болмауы лазым. Енді спорт залларының өлшемдері 12-24 метр болған зал үшін майданы 16 метр квадраттан кем болмаған һәм өлшемлері 30-18 метр болған зал үшін майданы 20 метр квадраттан кем болмаған снаряд майданы болу керек. Майданы 8-12 метр болған 8 немесе 12 метр квадрат болған оқытушылар ханасы да назарда тұтылу керек болады. Енді бұл жерде біздер спорт залының өлшемдері көрініп тұрды. 9-а 18 метр болғанда неше адамнан шұғылану керектігі көрсетіліп өтілген. 9-а 18, 12, 24, 30-а 18 метр өлшемдегі спорт залларда оқушылардың саны, класстары көрсетіліп өтілген. Енді бұдан тысқары су саламаттастыру каналы мекемелерінің ішлеріне сауна, бассейн, сол жаңа жоғарыда айтып өтілген спортпен шұғылдану үшін залдардан осы саламаттастыру мекемелерінің ішіне кіріп кетеді. Енді сауна имараты бұл көбінесе денсаулықты сақтаумен байланысты болған әртүрлі табиғи өтшөплөрдөн һәм суу кугунан пайдаланып адамдардын ден саулугун тиклөөгө каратылган. Эмесе суу адамдардын ден саулугуна тиклөөнүн жардам берүүчү аманаттардын ишине мисал боло алады. Эми сауна имаратлары эми хамамлар керек болот. Бул жууну душхана һәм пулы һәм индивидуал каналлардагы орлор саны боюнча эсепланады. Сол
сауналарды һәм сауна комплексы ханалар кырган һәм айдалары технологик талаплар тиканында жоба тапшырмасына муап берилди. Курамында һәр түрлү типтеги бул пулы ханалар, яны милли, түркше, финлар, финларники, услардын нести сауналары, саламатсыз душлары һәм ванналары минералы ине ба ине жапраклы һәм баспалар менен емлеүче ханалары, массаж хана, көз алы салоны, сатыш хана, денени карайып туруу, шай ичүү, фито бар һәм башка ханаларды үй ичине алады. Бундан тышкары үй ичине саламат асыруу душларын, ванналарын, массаж ханалары, сауналарды, бассейндерди алардын саламат асыруу бөлүмдөрүнүн ханалары технологиялык талаптар боюнча амелдеги жойбар бүгүнкү күндө аракет этип турган жойбарлор норматив талаптарына мас халда жойбарланады. Энди гардеробный ханалары, жуунуу ханасы, душхана һәм пулы хана өз ара катнаша технологиялык эсептөө боюнча аныкталады. Сыйымдылык муктары 20 һәм 10 артык болгон сауналар үчүн каада боюнча 2 бөлүм болуу керек, яны ерлер һәм аялдар бөлүмдөр болуу керек. 20 баш ийкемди болгон хамамлар үчүн, яны сауналар үчүн бир бөлүмдү навбет менен кезек менен пайдалануучу пайдаланатын болуу керек. Яны бул ерлер һәм аялдар кезектешкен халда турушуга уруксат этилет. Эгер жагдай жогоруда айтып өткөндөй норматив талаптарда көрсөтүлгөн, яны 20 артык болгон убакытта ерлер һәм аялдар үчүн бөлүк бөлүк иштелинеди. Ал 20 аз болгон убакытта сол навбет менен навбет ерлер һәм аялдар үчүн курушууга уруксат этилет. Энди каналарды кийим кичек алмаштыруу ханалары, яны коридор менен биргеликте кең убакытта бир орунга 0,35 метр квадраттан улума эң кеминде 12 метр квадрат болуу керек. Энди гигиена каналары айтып өтөтүн болсок, гигиена каналары сол гардероб менен жуунуу каналары, душ каналары, ванналы кабиналар, эмне булардын хаммеси сол шыныкы 2.08 этикадан гана ала алынады. Бир адамга гардероб менен кийим чечүү ханасы 0.78 яныса 1 метр квадрат болуу керек. Жуунуу каналары 2.4, 2.2 метр квадрат болады. Ашык душлук кабиналары 2.2, 2.5 метр квадрат болуу керек болады. Ванналы кабиналар эгер жабык болсо 4.18 метр квадрат этип алуу уруксат этилет. Эми улма пулла жуунуу душхана һәм хаҗитханаларга кирүү ханалары, шишүү ханаларга тамбур аркылуу кирүү усунус этилди. Пулла ханага кирип чыккандан соң шишүү ханасы майдан дем алуу орну орналаштырылган болуу керек, жойбарланган болуу керек. Онун майдан эң кеминде 12 метр квадрат. Эгер индивидуал гардеробный хана болсо, жеке бир адам өзү гардеробный хана болсо 6 метр квадрат деп алууга уруксат этилди. Санитария өткөзүү каналары сыпатында пайдаланатын сыйымдылык муктары 20 һәм 10 артык орунлар сауналар жойбарластырууда төмөндөгүлөр эсепкеге алынды. Яны жуунуу һәм душ ханаларында аялдар һәм эркектер бөлүмдөрү арасында кошумча эсиктер болуу керек. Мындан тышкары жуунуу ханасында аналу шайуу душлары болуу керек. Шайнуу жуунуу ханада душканада санитар ханага өтүү шишүү ханасынын таза ярына шигем шууда кошумча шайнуу үчүн душлук курулмалар болгон болуу керек болду. Эгер орун 200-100 артык сыйымдыктагы сауналарда стационар дезинфекция камералар шарттуу түрдө болуу керек болот.
денені қарайып тұрған массаж қаналары кемінде 14 метр квадрат болу керек болады. Косметика кабинеті кемінде 12 метр квадрат. Доктор мәслихатшы кабинеті 12-16 метр квадрат. Денені емлеу тәрбие кабинеті, яғни тренажер қанасы деп атады, ең кемінде 20 метр квадрат майдалы болу керек болады. Сауна каналарының комплексті құрамында қағида бойынша төмендегі каналы назарда ұстау керек, яғни шешіну қанасы, демалу қанасы, душ қана, жатақхана, пул, сауна, бассейн қана, каналардың майданы, технологиялық талаптар тұрғандар мерзімі, яғни сол жердегі асфальт үстемелердің өлшемдеріне кепші каналда. Бір қанада демалу аймағы һәм микробассейн жайластыруға жол қойылады. Енді бұнда сол нормативті кепші каналда істенеді. Пулы сауналар ағаштан, дюалар ағаш материалымен, қайын, жұқа, жұқа, тал-терек, тіл ағаш материалы ағаштың осы түрлерінен болған болу керек болады. Майданы 25-30 метр квадрат, һәм оннан көп болған бассейлердің ваннылары биіктігі кемінде 3-6 метр болған залларға жайластырылуы шарт. Ваннылар қалеген формада, ямаса тереңдікте болуы мүмкін. Бассейн ваннысының периметрі бойынша кемінде 1 метрлі айланып жүру майданшасы көзі тұтылады. Бассейн ғанасына құру орны пулы, жуыну һәм душ ғана арқасында тамбур арқалы жайластырылады. Бассейн ғанасына өту жолы аяқ ваннасы арқалы болуы керек болады. Өлшемі 6-10 метр, һәм оның ваннаны саламаттастыру үшін олар үшін бассейндерге қойылатын нормативті талаптарды есепке алғанда жәрдемші һәм техник каналдарды қосып құйып алуы шарт болады. Конустері. Енді бассейндерге тоқталып кететін болсақ, бассейндер жабық һәм ашық оқу тренировка бассейндерінің бөлек есаплы параметрлерін осы шыныған 8-ші кестесінде келтіріп өтірілген. Жүзуді білмей тұрған жүзуге үйрету үшін һәм балалар үшін ваннылар қағида бойынша һәр бір ваннасы 50-25 метр ваннылы бассейн имарат назерде тұтылу керек болады. Бассейндердің хауыз залы биіктігі тамаша көлдер орындықсыз хауыз атрапына жүгіру орны қадынен кейін суға жоғарыдан секретін орынсыз болғанда кемінде хауыз ұзылығы 50 метрі 6 метр, һәм хауыз ұзылығы 25 метрден 5-5 метр болуы керек. Оқу тренировка һәм саламаттастыру шынғылары өткізілетін 25 метрлі залларда 4-2 метр хауыз ұзылығы 18 метрден аспайтын залларда 3-6 метр болуға рұқсат етіледі. Универсал һәм аналы хауыз залларының биіктігі сол қатары суға жоғарыдан секіру һәм тамаша көлі орлары болатын заллар биіктігі технологиялық талаптар бойынша белгіленеді. Хауыздың ұзылығы 25 метр һәм мұнан артық бассейндер құрамында тренировка һәм даярлық шынығулары үшін спорт залы назарда тұтылуы керек шартты түрде. Хауызы 25-8-5 метр һәм оннан кем болған барлық ашық бассейндерде даярлық көретін залы көзде тұтылмауы мүмкін, бірақ хауыз қапталында даярлық көру үшін ең кемінде 70 метр квадратлы ашық майданша болуы керек. Хауыз түбі қиялығы бойлама қаптал тарифті профилі майданшалары көшелерінің өлшемлері су астыңғы күзету иллюминаторлары технологиялық талаптар бойынша қабілеттерді һәр бір бойлама диоларында ұзырлығы 50 метрлі хауызлерді 3-тен 50 метр квадратларында 2-2 текшеден көзде тұтылуы керек. Хауыз майданы 100 метр квадраттан кем болмаса текше орнату мүмкін. Бұл бассейн конусы. Бассейн хауыздың периметр бойынша айланып жүру майданшасы
жабу үшін кемінде 1,5 метр ашқалар, жабқылар үшін кемінде 1,5 метр ашқалар үшін 2 метр болу керек. Майданша сыртқы шекарасында орындықла жайластырылу зәрур. Айланып жүру жолшасы сырғанамайтын һәм трамп тарапке 0.01-0.02 қиялықлы болу шарт. Балалар хауыз үшін сүзуді білмейтін балалар үшін айланып жүру жол ақшасы кеңігі 3 тарапы қырғағы бойынша 0.75 метр жол қадды қырғағынан пас қырғақта тосық биіктігі, яғни сол қапталында ұстап жүруші пиролары 0.91 метр болуы шарт болады. Енді еслетпе, жабық бассейндерде айлану жолшалары ыстылатуын назерде тұту керек, себебі адам судан шыққаннан кейін полы мрамордан болғаннан кейін мұздай болып күймеу керек, адам денсаулығына зиян тимейтін болу. Яғни бұл жерде сол теплый полларды пайдалану ұсыныс етіледі. Кейінгісі спорт старт тумбасы трамплин секіру биіктігі бар борты бойынша сол жүру жолының кеңілігі технологиялық тұрғыдан келіп шыққан алды белгіленеді. Бұл жерде сол бассейндердің әртүрлі конкурстар келтірілген. Суретте көріп тұрғанымыздай, жаңа айтып отырғанымыздай, ені кіші, ұзындығы биік аралықта, һәм мына жерде бізде сол жаңағы бассейнге түсуші текшені көріп тұрмыз. Бұл жабық халаттағы бассейннің көрінісі. Мына жерде мінекей секіру трамплары қойылған. Бұл бағана жоғарыда айтып өтілген спортпен шұғылданушы залдардың көріністері. Енді музыка һәм санат мектептеріне тоқталып кететін болсақ, бұл жерде музыка һәм санат мектептерінің сыртқы фасад көрінісі көрсетілген. Біз алдыңғы темаларда да айтып кеттік, әрбір ғимарат өзінің ішкі функционал талаптарынан келіп шыққан алда сыртқы көрінісіне соған мас түрде безеуге әрекет етуіміз керек. Міне бұл жерлерді қарайтын болсақ, бұл енді шетел сайтларына пайдаланған алда алынған фасад көрінісі, яғни сол ноталардан әртүрлі аспап үскенелерді қою арқылы музыкальный колледждер, мектептер һәм де жоғары оқу орындарының сыртқы фасадтағы көріністерін алуға әрекет еттім. Һәм бұл жерлерді әртүрлі реңдерден бір біріне мас түрде пайдалануға әрекет етілген. Бұл жерде біздер көрімізге болады сол музыка мектебіндегі орындықлардың жайласуы, аспап үскінелердің технологиялық талаптардан келіп шыққан алды жайласу көріністері келтірілген. Бұл жерде көріп тұрғаныңыз сол оқушылардың отыру орындары келтірілген, яғни бұлар трибуна формасында қойылған. Бұл жерде сол оқытушы һәм атқарушы оқушылар үшін қойылған орын. Не бұл жерде сол әрбір орындықтардың арасындағы аралықтар көшер бойынша келтіріп өтілген. Мен сол жағын жоғарыда көріп өтірген бұл планда көрініс болса, бұл сол соған ұқсас бір қананың қырқының көрінісі. Енді бұл орындықтардың жайласуы трибуналар көрінісінде, һәм бір тараппен жақтандырылған айна, һәм сол жерде оқытушының сол студенттерге болып өтетін сол күнгі сабақ уақытында болып өтетін темасын көрсетуші аспап үскенелерінен пайдаланылған көрінісі. Енді бұл сол шетел нелеріне сайтларынан алынған көріністер, сол қаналардың әрбір жоғарыдағы айтып өткеніміздей, әрбір аудитория, әрбір здание сол
өзінің атқаратын функционал вазифасынан келіп шыққан алда жойып алынады. Не бұл жерде бізде білуімізге болады, эстрадный бағдарға мөлшерленген қаналар үшін аспап үскенелерін жайластыру көрінісі. Бұл жерде де еркін халда отырған алда не орындықларын көрген болсаңыз, сол шұғылданушылар еркін халда музыка сырларын үйренуге харекет етеді. Дауысшы студиялары. Бұл жерде тұрар берген болсақ, сол музыкальный оқу орнында, яғни сол залларда көбінесе архитектуралық һәм құрылыс акустикаларын есепке алуымыз керек болады. Тұрар беріп қараған болсақ, мына төбе бастырмас, яғни шипсу патолог көрінісі тегіс халатында емес, тегіс формасында емес, яғни бұл архитектуралық акустиканың бір формасы деп қарай сақталады. Һәм сол ғимараттың көлемі туралы шешімін келіп шыққан алда әзірленеді. Одан кейін мына жоғарыдағы төбе бастырманы бастыруда пайдаланған материалдары, яғни мына сол әрбір оқушы үшін қойылған алдындағы кафедраларында мына нелер қойылған екен, ағаш материалдардан һәм оның кесікшелері бар. Яғни бұлар сол мәлім бір мұқтарда дауыстың жұтылуына жәрдем етеді, яғни ұйқының болмауының алдын алады. Кейін кейінгі көріністі де қарайтын болсақ, яғни қаналардың ішілері тегіс тура тегіс халатта ісімен, яғни бұнда да әртүрлі геометриялық фигуралардан пайдаланған алда қаналарының көлемі туралы шешімнен істеп шығылған. Бұл зал, үлкен тантаналар залы, яғни бұлда қарайтын болсақ, бұл жерде де сол толық архитектура һәм құрылыс акустикасынан пайдаланған алды қаналардың іші жойып алынған. Мына жоғары бастырмаға қарайтын болсақ, біз де білеміз, үлкен аралықтағы залдардың іші фермаларменен бастыруға әрекет етіледі. Себебі бұнда ферманы қойғандағы мақсатымыз сол үлкен аралықтағы үлкен аралықта болған уақытта сол адамлардың толық дұрыс көруін һәм естуін тәмінлеу үшін тәмінлеу үшін аралықларда колонналардың қойылуына рұқсат етілмейді, тек шеткі тарапта қойылуына рұқсат етіледі. Яғни бұл жерде көрген болсақ, сол орындықтардың трибуна көрінісінде келтірілген. Яғни һәм диуарлары һәм төбе бастырмасы ішкі көрінісі әртүрлі геометриялық фигуралардан һәм дауыс жұтушы материалдардан пайдаланған алды жойып алынғанын көруімізге болады. Бұл жерде сол музыкальный мектептің сахна көрінісі, яғни бұл жерде сахна көрінісі деп айтылады. Бізде жоғарыда айтып өткен жоғары оқу орындарында потошный аудиториялардағы сахна орынларына неше метр квадраттан кету керек ажыратылғалық ақыны айтып өтілген едік. Яғни бұл жерде де сол жердегі оқушылардың санынан келіп шыққан алдағы аудиторияның ішіндегі сахна майданы есепке алынады. Һәм бұл жердегі аспап пайдаланатын аспап үскенелерімізді есепке алып технологиялық талаптар декадында құрылады. Бұл жерде де сол аудиториялардың орындықлар, аудиторияның ішінде орындықлардың һәм аспап үскенелердің бірге келген уақыттағы жарасу көрінісі келтіріп отырған.